Армысыз құрметті көрермен, эфирде заң тілімен бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Әйгерім Шыңғасқызы. Заң тілімен бағдарламасының әр санында біз тек облыс прокуратурасының ғана емес, аудан прокуратураларының да жұмысына тоқталамыз. Бүгін бізде студияда қонақта Хромтау ауданының прокуроры болмақ. Жалпы Хромтау ауданының заңды сақталуы деңгейі қандай қылмыстар жиі орын алады, және де соңғы кезде жиі көтеріліп жүрген жол мәселесінде тілге тиек етеміз. Осы және өзге де мәселелер бүгінгі бағдарламада. Құрметті көрермендер, заң тілімен бағдарламасының кезекті санын бастаймыз. Бағдарламамыздың бүгінгі қонағымен таныс болыңыздар. Нұрлан Мәлікұлы, Хромтау ауданының прокуроры. Нұрлан Мәлікұлы, сәлеметсіз бе? Студиямызға қош келдіңіз. Саламатсыз. Нұрлан Мәлікұлы, енді сұхбатымызды бастайық. Хромтау ауданы, жаңа мен айтып өттім, облысымыздың өндіріс пен ауыл шаруашылығы дамыған ірі аймақтардың біріне жатады. Ал заңдылықты сақталуымен жағдай қалай ауданда? Расында Хромтау ауданы осы Ақтөбе облысының ірі ауданы біріне жатады. Экономикасы қарқынды дамып келе жатқан. Соңғы жылдары мемлекет тарапынан әртүрлі бағдарламалы аясында ұлттық қордан жұмыспен қамту бағдарламасы арқылы біршама қаражаттар бөлінуде. Сол жаңадан нысандар салынуда немесе күрделі жөндеуден өткізуде. Соларға прокуратура тарапынан әр нысан бойынша тиянақты қалай жасалған, қаражат қалай жұмсалған толық зерделену сатысында. Мысалға, осы жылы Хромтау қаласында жарықтандыру, 6 көшен жарықтандыру нысаны болған. Оған бюджет тарапынан жұмыспен қамту 20-20 бағдарламасы арқылы 48 миллион теңге бөлінген болатын. Біз тексеру кезінде мердігер компаниясы тарапынан бюджет сметалық құжатпен көзделген барлық жұмыстар толық көлемде жасалмай, 7 миллион теңге шамасында қаражат жымқырылғаны анықталды. Біздің тексеру нәтижесінде осы факті бойынша қылмыстық іс тіркеліп, ол тергеліп сотқа жолданды. Кінәлі лауазым тұлғалар қылмыстық жауапкершілікке тартылды. Ал келтірген шығын мемлекетке толығымен өтелді. Мемлекет басшысы жол инфрақұрылымын дамытуға, осы салада бақылауды күшейтуге талап қойған болатын. Енді осы мемлекет басшысының тапсырмасы қалай орындауда? Жалпы ауданда жол мәселесі қандай деңгейде? Жоғарыда айтып өткендей, ұлттық қордан және мемлекеттік бағдарламалар аясында біршама қаражаттар бөлінген жол инфраструктурасына, яғни қайта салу, реконструкциялау, күрделі жөндеу немесе орташа жөндеуден. Мәселен, 2020-2021 жылдары жалпы Хромтау ауданы бойынша осы жол инфраструктурасына 5 миллиардқа жуық қаражат бөлінген. Әртүрлі жобалар жүзеге асырылып жатыр. Биыл 2021 жылы біз жол саласында кешенді тексеру жүргізгенбіз. Оған жер мамандары, құрылыс архитектура басқармасының мамандары, арнайы лаборатория, метрология комитетінің мамандары тартылды. Барлық осы саладағы жолдар тексеруден өткізілді. Бірнеше кемшіліктер анықталды, дегенмен олар біздің прокурорлық ықпал ету шараларын қолдану нәтижесінде заңбұзушылықтар жойылды. Мысалға, осы Хромтау қаласында жолдар жөндеуге мердігер компанияға алдын ала жасалмаған жұмыстары 30 миллион теңге көлемінде аванстық төлем жасалған. Яғни бұл жол ай сайын акт толтырылады, бірақ ол актіге сәйкес бұл жұмыстар сол кезде жасалынбаған деп біз анықтадық. Бұл факт бойынша біз жолаушылар көлігі және автомобиль жолдарының бөлімінің басшысын облыстық тәртіптік кеңеске шығарып, оған өз қызметіне толық сәйкес емес ескерту түріндегі тәртіп жауапкершілігі тартылды. Сонымен қатар жаңа айтылған жұмыстар өз жасалды. Бұдан басқа жаңағы құрылыс, осы жерде жол нысандарын жасайтын компаниялар құрылыс монтажды жұмыстарды жасауға уақытылы рұқсат алмау, немесе жерге құжаттарды рәсімдемеу, немесе басқа да заңбұзушылықтар жол берген үшін жалпы 18 компания жауапкершілікке тартылды. 32 миллион теңгеге алдын алу шығындар өтелді, және 5 миллионға жуық айыппұлдар салынды. Айта кететін жағдай, осы тексеру кезінде бізде Хромтауда бір ірі компания бар, Донской ГОК. Ол деген өз бетімен
Курченко деген атындағы көшені 200 метрге жуық қоршап алған. Яғни ешқандай жергілікті атқарушы органның актісіз. Сол себептен бұл көшенің бөлігі жөндеуден тыс қалған. Біздің жаңағы қолданған шаралар нәтижесіне олардың заңсыз қоршаулары алынып тасталып, бұл компания әкімшілік жауапкершілікке тартылып, қазіргі кезде жөндеу жұмыстарын жалғасын табады. Жаңа өзіңіз айтып өттіңіз, Хромтау ауданында көптеген кәсіпорындар жұмыс атқарады. Енді жұмысшылардың еңбек құқықтарын сақталуы мен жағдай қалай болып тұр? Жалпы жалақысын уақытылы төлеу, еңбек қауіпсіздігі мәселесіне де тоқтала өтсеңіз. Өте орынды сұрақ. Жаңа айтқандай Донской ГОК кәсіпорында бізде 7,5-ға жуық жұмысшы бар. Восход, Орель, Ақтөбе мыс компаниясы деген бар. Ол жерде 4 мыңға жуық адам жұмыс жасайды. Жалпы мына жұмыс орындарда еңбек заңнамасының талаптары сақталынады. Дегенмен жиі кездесетін кемшіліктердің бірі ол еңбек қауіпсіздігін сақтамау. Мысалға 31 желтоқсан 2020 жылы қараған түні Ақтөбе мыс компаниясында жер астында шахтада жарылыс жұмыстарын жүргізу кезінде 4 адам қаза тапты. 16 тамыз 2021 жылы Донской ГОК кәсіпорында шахтаның астында жарылыс жұмыстарын жүргізу кезінде бір адам қаза болып 90 жылғы. Сонымен қатар екінші жұмысшы ауыр дене жарақаттарды алды. Қазір бұл фактілер бойынша қылмыстық іс тергелу сатысында және жуық арада сотқа жолданады. Екінші жағдай, біз осы нелерді талдадық, не себептен осында еңбек қауіпсіздігі бұзылады. Біріншіден, өз жұмысшылар тарапынан, мастер болсын, немесе қарапайым жұмысшы, проходчик дейді, апрактичик неше түрлі лауазымдар бар. Олар тарапынан өз лауазымдық нұсқаулықтар толық сақтамайды. Немесе оларға бекітіп қойған участка басшысы, тау-кен мастері, тау-кен шебері дейміз, ол оларды қадағаламайды. Осы мәселе бойынша біз облыс прокуратурасы арқылы облыс әкімдігін хабардар етеміз. Яғни моральды тозған құрылғылар қолданады кейбір шахталарда. Осыған сәйкес 2022 жылдың 1 тоқсанына біз осы мәселе бойынша кешенді тексеру жүргізуді жоспарлап отырмыз. Ал екінші жұмысшыларды ойландыратын мәселе ол жалақыны уақытында төлеу. Жалпы бізде жалақы уақытында төленеді. Бір мысал келтіріп кетейін. Бір Ресей компаниясы жұмыс істеді бізде. Башкирское шахтопроходческое управление деген 400-ға жуық жұмысшылар бар. Олар жиі заңбұзушылықтар жіберетін еді, яғни тамыздың жалақысын қазанда төлейді, немесе алименттік төлемдер уақытында төлемейді, зейнетақы жарналарды. Сол себептен біздің қолданған шаралар нәтижесінде барлық жұмысшылардың айлықтары толық төленді. Компанияға осы заңбұзушылық жібергені үшін 23 миллион көлемінде әкімшілік айыппұл төленді. Ол өтелді толығымен. Қазіргі кезде бұл компания жұмыстарын аяқтап біздің аудандан кетті. Енді ауыл шаруашылығы саласына тоқталмасақ болмас, осы салада прокуратура органдары қандай жұмыстар атқаруда? Хромтау ауданы өндірістік кәсіпорындармен қатар ауыл шаруашылығы да бірдей дамып келе жатыр. Яғни Ақтөбе ет кластері, Ақжар Агро деген секілді ірі кәсіпорындар бар, ауыл шаруашылық бағытындағы. Бұдан басқа шаруа қожалықтар бар. Біздің прокуратура органдары алдына қойған осы салада басты мақсаттар ол пайдаланбайтын жерлерді үкімет мемлекетке қайтару, немесе экономикалық айналымға салу. Мәселен, 2021 жылдың ішінде біз 67 участке анықтадық ауыл шаруашылық мақсатында толық қолданбай жатқанды. Мысалы, шөбі шабылмайды, немесе осы шаруашылық қожалығында мал басы тіркелмеген мүлдем. Жергілікті атқарушы органмен, яғни жергілікті әкімдікпен бірлескен жұмыстар нәтижесінде 80%-ға жуық осы жерлер толығымен игерілді. 4 учаскесі мемлекетке қайтарылды, ал басқа жер учаскелер бойынша жұмыс жалғасын тауып отыр. Біз осы қазан айынан бастап ауылдық округтер қайттан арылауды бастадық. 3 округты арыладық. Тұрғындармен жиын өткізіп, тиісті түсіндірмелер берілдік. Сонымен қатар бұрын жергілікті атқарушы орган бұл салада тексеру жүргізе алмайтын, мораторийға байланысты. Қазір үкімет тарапынан келген түсіндірмеге сәйкес бұл салада тексеру жүргізуге болады. Сол себептен бұл жақта жұмысын жалғасын табады. Ал екінші бағыт осы жерде субсидия. Субсидия заңды түрде беру, заңсыз беруге жол бермеу.
Бұрын бұл салада көптеген заңбұзушылықтар жіберілетін болса, соңғы жылдары тиісті жаңағы заңдылық нығайып, яғни субсидия заңсыз беру фактілер азайған. Дегенмен осы 2021 жылы 12 миллионға теңгеге жуық заңсыз берілген субсидиялар анықталып, яғни мал басы жетпейді, немесе субсидия алып, ол бір жыл ішінде сол мал басын өзіне болу керек. Ол оны бір жылға жеткізбей, бір ай, 2 айдың ішінде сатып жібереді, шығында жібереді. Осыған байланысты біз тиісті ұсынуды енгізу арқылы облыстық ауыл шаруашылық басқармасына бұл субсидиялар қайтару мәселесі шешілді. Енді сізге қояр келесі сұрағым осы табиғи монополия саласында тарифтерді төмендету бойынша қандай шаралар қабылдануда, қандай жұмыстар атқарылуда? Біздің жалпы тұрғындарды бір ойландыратын мәселе тарифтерді өсіргізбеу, яғни бұл салада Хромтау қаласында 3 кәсіпорын бар: Донской ГОК, Никелтау жылу және Хромтау су секілді кәсіпорындар бар, яғни табиғи монополиялар субъектілері. Осылардың жұмысына біз талдау жүргізіп, Никелтау жылу және Хромтау су кәсіпорындарында тарифтерді негізсіз өсіргендігі анықталды. Біздің қабылданған шаралар нәтижесінде тарифтер төмендетілді. Енді сіз экономикалық саланы атап өттіңіз, ал криминогендік жағдай қалай? Қандай қылмыс түрлері жиі кездеседі? Экономикалық жағдайға байланысты. Мысалы, инвестор келгенде, жаңағы біз енді нарықтық экономика заманы, инвестор келгенде сол аймақты зерттеп алады. Ол жер жаңағы тыныш па, жалпы қауіпсіздік деңгейі қандай, қандай қылмыс түрлері тіркеледі, ұрлықтар бар ма деген сияқты. Себебі ол сол жерге өзінің қаражаттарын салып, ол тиісті қауіпсіздік неде жұмыс істеу керек. Өзінің жұмысшылары қауіпсіз аймақта жұмыс істеу керек. Сол себептен біз бұл бағытта да біраз жұмыстар жасадық. Бұрын 2017-16 жылдары Хромтау ауданы 10 мың адамға шаққанда қылмыс деңгейі ең көп ауданға қатарына жататын. Қаладан кейін, Ақтөбе қаласынан кейін екінші орында тұрғанбыз. 10 мың адамға қылмыстар шаққанда, қылмыстар саны бойынша. Қазіргі таңда қолданған кешен шаралар нәтижесінде қылмыстар саны жылдан жылға азаяды. Мысалы, өткен жылдың 10 айымен салыстырғанда қылмыс 4%-ға төмендеп отыр. Соның ішіне былтыр 4 қасақана кісі өлтіру, 2 қасақана кісіні өлтіруге оқталу фактілері тіркелген болса, атыс қаруын қолдана отырып, биылғы жылы осындай деректер жол берілген жоқ. Ұрлықтар саны жалпы азаюда, былтыр 65 ұрлық болса, биыл ол 14%-ға төмендеп отыр. Ұрлықтар қай жерден жиі кездеседі? Ол жаңағы тұрғындар тарапынан өз ұялы телефондарын ұрлатып алады, байқамай тұрып. Немесе осы кәсіпорындардың өз жұмысшылары металл бұйымдарын ұрлайды, кабель, немесе басқа да. Осындай фактілер бойынша біз ол кәсіпорындарға тиісті хат жолдаймыз. Ол жұмысшылармен жұмыс жасалып, осындай ұрлықтарын азаюға тиісті шаралар қолданып отырық. Сонымен қатар биылғы жылы 100%-ға интернет алаяқтық фактілері өсіп отыр. Былтыр 14 факті болса, биыл Хромтау ауданы бойынша 28. Бұл жалпы Хромтау ауданына тиісті емес, облыс, республика деңгейінде осындай фактілер артып отыр. Яғни адамдар сеніп, тиісті банк, қазір енді бар интернетпен жұмыс істейді ғой, банкының реквизиттерін, жаңа пин-код, СМС, карточкасының бүкіл реквизиттерін беріп қойып, алаяқтыққа сеніп, олар солардың ақшаларын жымқырып кетеді. Мысалы, осы өткен қыркүйек айында бір Хромтау қаласының жас отбасы, оларға алаяқ адам звондап, ұялы телефонның қоңырау шалып, олардың атына бөгде адамдар несие рәсімдемекші деп өтірік алдаған. Барлық мәліметтерін алып алған. Нәтижесіне мына ерлі зайыптыларға жалпы 2,7 миллион теңге несие рәсімделді. Ол бойынша қылмыстық іс тіркелді, бірақ тәжірибе көрсеткенде олардың ашылу деңгейі әлі жоғары емес. Бұл бағытта полиция департаменті жұмысын жасап жатыр, бірақ қылмыс әлі де ашылған жоқ. Прокуратура туралы заңына сәйкес қадағалау бағыттарының бірі бұл атқарушылық өндірісінің заңдылығын қадағалау болып табылады. Енді осы саладағы жұмыстарға да тоқталып өтсеңіз. Бұл өте күрделі участок деп айтуға болады, жұмыстың күрделі бағыт. Себебі біздің ауданда 2 жеке сот орындаушы жұмыс істеп жатыр.
оларға 10 мыңнан астам атқарушылық өндірістер бар. Оның ішінде қарыздарды өтеу, алимент өндіру, әкімшілік айыппұлдарды өндіру және тағы да басқалар. Енді алимент бойынша нақты бізбен жасалған жұмысқа тоқталсақ, алимент жалтарудан төлеуден жалтарған бір адамға біз қылмыстық іс тіркеген болатыз. Ол қылмыстық іс қозғалғаннан кейін 3 миллионға жуық берешегін толық өтеді. Яғни балдардың құқықтары қорғалды. Сол сияқты 15 адамға да әкімшілік қамауға алдық. Жаңа алимент төлеуден бас тартқан үшін. Оларды кейін арнайы жәрмеңкелер вакансиясы деген жаңа вакансиялар жәрмеңкесін өткізіп, жұмысқа тұрғызуға көмек берілді. 20-ға жуық адам жұмысқа орналастырды. Осындай тәсілмен қазіргі кезде алименттерін төлеп жатыр. Дегенмен бұл бағытта әлі де жасалатын жұмыстар өте көп, жұмыстар жалғасуда. Нұрлан Мәлікұлы, уақытыңызды бөліп, студияға келіп, біздің барлық сұрақтарға жауап бергеніңіз үшін алғыс айтамыз. Жұмысыңыз табысты болсын. Сау болыңыздар. Хромтау ауданының прокурорымен болған сұхбатымызды осымен аяқтаймыз. Келесі эфирде қайта жүздескенше аман сау болыңыздар.